Leyla kuruyor verinizdir. Kim var? Sonun neyse biri oynayınızdır mı? Kim kırdı man bilgi vereceğinizdir. Plus plus koyacağınızdır. Өте жақсы. Қазір бастаймыз нұсқа талды сәл кірсін. 3 адам болды. 4 адам болдық. Қазір сәл бір көтерек. 6 адам болдық. 10-ға дейін апырық, сосын бастаймыз. 8 адам. Кім кіріп отыр, қатысып отыр, плюс қойып кетіңіздер оқушылар. Мен көрейін сендердің қатысқандарыңызды. 15 есептік математикалық сауаттылықтан қаңтар айында келген, ОБТ-сында келген. Енді талдаймыз, нұсқаны талдаймыз. Так, 11 адам болып кеттік, сразу онда бастай берейік. Так, кеттік. Сначала дедім, осы шықты, дұрыс қонды. Сначала дейік. Осы ең бірінші есеп бізде былай айтады. Кестеде кеңсе, бисмилла басайық. Кестеде кеңсе заттарының бағасы мен түрлері берілген. Айым өзіне қажетті кеңсе заттарын сатып алу үшін барлығы 2800 теңге жұмсаған екен. 2800 теңге жұмсаған. Қанша дана қала мен өшіргіш алған тамыз дейді. Но бізде дәптер 310 данасы 6 яғни 6 штугын алған ғой дәптердің дана деген штук қаншасы алды деген қалам 150 теңгеден бағасы и берілмеген так онда былай істейік біз 310-нан 310 теңгеден 6 дәптер сатып алсақ значит 310-ды мен көбейту керекпін 6-ға деген сөз оны қосу керекпін мен қаламға қаламды білмеймін мен 150 теңгеден X штук аламын, X-ке көбейтем. Оны қосамын, 85 теңгеден өшіргішті алып, мен X штугын аламын, оны да білмейм. Сонда барлығы менде 2800 теңге шығу керек. Сондықтан мынау бізде дәптер, одан кейін қалам, одан кейін өшіргіш. Сонда менде 2800 теңге шығу керек. Енді мынаны есептей алайық, 310-ды 6-ға көбейтсеңдер, 1060 шығады. Ойбай, өтірік айтамын. 1860 шығады, но 60 шығады, ана 18 шығады. 1860 шығады, так, қосылған 150-ді x-ке өтсек, 150 x болады, ол қала берсін. Қосылған 85 x болып қала береді, оны x-ке өтсен. Тем болады, 2800 болады. Мынау x-сіз жазылған санды, мынау айнымалысы жоқ санды, мына жаққа шығар жіберек, яғни теріс таңбамен. Мына екеуін қос жіберек, мына екеуін. 150-ді 85-ке қоссақ, так, 5 3, 235 x болады, я? Тем болады, 2800, азайтылған 1860, азайту болып келеді, нақты таңбасы плюс болып тұр, сондықтан мына жаққа көшкен кезде, ол минус болып келеді, минус 260, сонда 235 x тем болады. Так, 2800-ден 1860-ты алсақ, калькулятормен. Так, 2800-ден азайту керекпін 1860-ты 940 шығады екен. 940 шығады. X-ті табу үшін мен 940-ты бөлу керекпін 235-ке. 940-ты 235-ке бөлсе, менде 4 шығады. Яғни X-і менде 4-ке тең екен. Значит, бізге айтады, қанша дана қала мен өшіргіш. Мынау 4, мынау да 4 деген сөз. Яғни жауап С нұсқасында болды. Бірінші есеп түсінікті болса, 1 плюс деп кетіңіздер. Немесе, мына жерге орындарына сандарды қойып тексерсеңдер болады. Мысалы, мына жерге 5 қойған кезде 5-ті 150-ге көбейтесіздер, сосын 85-ті 5-ке көбейтесіздер. Сосын шыққан үшеуін қосасыңдар бір-біріне. Солай табасаңдар болады, немесе мына теңдеу арқылы шығарсаңдар да болады. Ал орнына қойған кезде былай істейсіңдер, мына жерге 5, мына жерге 5 қоясыңдар. 5-ті 150-ге көбейтесіздер. Так. 750 шығады, иә?
Так, мына жақтан 1860 шықты. 1860 қосылған 750 дейсіңдер. Қосылған дейсіңдер. 85-ті 5-ке көбейтесіздер. 425 па? 85 көбейтілген 5. 425. Осы үшеуін қосқан кезде 2800 теңге шыға ма? Қарайсыздар. Так, 425 қосылған 750 қосылған 1860. 3035 шығып кетті. А менде 2800 теңге шығу керек. Значит, 5 дейм емес деген сөз. Значит, 5 емес болса, келесі 1-ді қоймақ қойыңыздар. Себебі ол келмейді уже. Сәл потому что 5 деген уже жақындап қалды ғой 2800-ге 3035. Сәл одан төмен қойып, 4-ті қойып қарасаңдар, ит 4 топ точно келетін болады. Мысалы 1860 қосылған 4-ті 150-ге өтсеңіздер 600 шығады. Қосылған 600, қосылған 4-ті тағы да 85-ге өтесіңдер. 4 көбейтілген 85, 340 шығады. И осы үшеуін қосасыңдар. 1340 қосылған 600, қосылған 1860. 2800 теңге шығады. Оппа дейсіңдер де сразу тек мына С ответін белгілеп кетесіңдер. Осылай шығарсаңдар да болады. Екінші есеп. Қаңтарда келген ОБТ-лардың көбісі оқушылар жалпы диаграммаға байланысты жаңа. Нет, тағы. Осындайлар байланысты жалпы айтқан кезде. Салтанат интернет дүкенінен бір көлікке тапсырыс берді. Төменде тапсырыс берілген 3 дүкеннен осы көліктің бағасымен жеткізіп беру құны көрсетілген. 1 долларын 375 теңгеден дейді. Енді қараңыздар. Былай істейік. 35 доллар төлесе, значит 1 долларға 375 төлесе, мына 35 долларды 375-ке көбейту керекпін деген сөз. Мынаны да 375-ке көбейту керекпін. Мынаны да 375-ке көбейту керекпін. И еще мынаған қосу керекпін. Мынаған және де мынаған қосу керек. Сонда қанша шығады деген көрейік. Ең арзаны сол керек бізге. Так, былай істейік. 35-ті көбейттік. 1 долларын 375 болса 375 көбейтесіздер. 13125. Оны қосу керексіңдер. Ана жеткізу құны дейді 1850 теңге. 14975 шығады екен. 14975 теңге шықты екен. Одан кейін екіншісін есептейсіңдер, 42-ні көбейтесіздер 375-ке 15750 шықты. 15750 шықты. Мынау тегін дейді. Тегін бізге не, тегін жетті деген сөз. Яғни ештеңе қоспайсыздар. 15750-дің өзі шығады. Келесі 30 доллар, 30-ды көбейтеміз 375-ке қосасыздар. Жеткізу 3700 теңге. Басы жоқ. 14950 болып тұр. 14950 шықты. Енді бізге сұрақ не дейді? Төменде тапсырыс берілген 3 дүкеннің осы көйлектің бағасымен жеткізіп беру құны көрсетілген. Егер Салтанат ең арзан нұсқаны таңдаса, онда ол неше теңге төлейтінін анықтаңыз дейді. Ең арзаны енді 14975 қой. Ондай жауап жоқ қой. Онда бір жерден қателескенбіз. 35-ті 375 көбейтіп тұрсам. 13125. Оны қосайық 1850-ге. 14975. Ең арзаны ой, 1950 екен ғой. 75-тен көлеңке үлкен екен. 1950, 14950 А нұсқасын көрмей алыппын мен. Мынау қымбаттау, мынау қымбат. Мынау қымбат, мынау арзан енді. Кеттік келесі. Тағы да сондай сызба берілген. Кестеде велосипедшінің 2 күнде жүрген жолының шамалары енгізілген. Егер велосипедші 3-ші күні, 1-ші күнгідей жолды, 2-ші күнгідей жылдамдықпен жүрсе, онда ол қанша уақыт жүргені анықтаңыз дейді. Жалпы сіздерге мынандай формула бар. Физикадан білесіңдер. Ол математикада бар. S = V көбейтілген T. Енді мынау бізде нелер берілген. S = бізде жол мынау. Мынау жылдамдық деген. Мынау бізде уақыт деген. Иә? Енді жолды несі жылдамдықты уақытқа көбейту керек едік. Енді мына жерден бізге не дейді? Егер велосипедте 3-ші күні, 3-шіні жалайық былай міне. Мындай 3-ші күні бар деп есептейік міне. Былай, сосын былай. 3-ші күні 1-ші күнге де жолды дейді. 1-ші күні қанша жүрген? 60 км, мынау 2-ші жол, мынау 3-ші жол. 60 км жүрсе, 60 деп жазайық.
Екінші күнгі дей жылдамдық пен дейді. Екінші күні жылдамдығы айтсы? Мынау ғо. Ол белгісіз ғой. Тауып алайық ал жылдамдықты. V2-ні жылдам тауып алайық. Ол S2 бөлінген T2 деген сөз. S2 бізде 40-қа тен. T бізде 5-ке тен. 40-ты 5-ке өсек 8 болады. Мынау сонда мына жерге 8 деп жазам. Үшінші күні екінші күнгі дей жылдамдық пен жүрсе. Екінші күндігі 18 километр сағатына. Енді тыны табу керекпін, ә? Онда ол қанша уақыт жүрген, мынаны жетіп табу керекпін. Тыны табу үшін, T3-ті табу үшін мен S3-ті бөлу керекпін V3-ке. S3-ін сенде 60, 60-ті 8-ге бөлу керек V3-ке. Сонда сенден неше шығады екен? 3.18 бе? 4.15 бе? 60 бөлінген 8, 7.15 дейді. 60-ті 8-ге бөлсеңдер 7.15 шығады. Сонда жауап міне E нұсқасында тұр. Үшінші есеп түсінікті болса, 3 плюс деп кетіңіздер. Әрі қарай жалғастырайық. Егер түсінбей қалсаңдар, сұраңыздар оқушылар. Келесі кестеде сөздердің белгілі бір әріпіне сәйкес сандылықты анықтап, сұрақ белгісінің орындағы санды тап дейді. Мына жерде бір логика жатыр енді. Ол қалай ол сонда математика деген сөзден 3n плюс 2 тең болады 11 шыққан екен. Алгебра деген 2n плюс 5, ол 9 шыққан. Геогебра дегеннен 8-ден 3-ті азайтады, 3n-ді. Сонда бір сан шығу керек. Мына сұрақ белгісінің орнында қандай сан тұрады дейді. Көрейік. 2-ге 11-ден 2-ні алып тастайықшы. 11-ден 2-ні алып тастасақ. 11-ден 2-ні алып тастасақ. Былай ғой негізінен. Жалпы формула былай беріпті бізге. 3n қосылған 2 тең болады 11 деп тұр, иә? 3n-ді табу үшін мен 11-ден 2-ні алып тастаймын, ол 9 болады, иә? Сонда n-іміз неше кетен? 3 кетен. Енді математика деген сөзде мен 3 затты іздейінші бір ұқсас. Так, мынау бізде 2 рет. Так, а ше а 1 рет, 2 рет, 3 рет. Тағы да сандар бар ма екен? А міне 1 рет, 2 рет, 3 рет қайталанған. Так, т 2 рет, е жоқ вообще, м деген айтсақ, и деген жоқ. А, значит, n деп отырғанымыз а деген сөз. N деп отырамыз A деген. A 3 рет қайталанған, значит N-нің орнына 3-ті қоясың. Так, келесі екінші есепте A бізде неше рет қайталанғанын тексеріп көрейік. Мына жерде біреу 2 рет қайталанған N-нің орнына 2-ні қойып көремін. 2 көбейтілген 2 қосылған 5. Так, 2-ні 2 көбейтсем 4, 5-ке қоссам 9. Оппа, дұрыс, значит онда. Geogebra дегенде A деген неше рет? 1-ақ рет жасалған. Значит 8 азайтылған 3 көбейтілген 1. Ол бізге 5-ті береді. 3-ті 1 көбейтсем 3, 8-ден азайтсам 5 болады жауап. Д нұсқасы болады. Сіздер тауып алсаңыздар болады. Келесі есеп. Плюс қойып отырсыңдар. Әрбір түсінген сайын плюс қойып отырыңдар. Диаграммада олимпиадаға қатысқан 5 оқушыдан алған ұпайлары көрсетілген диаграмманы пайдаланып Нұргүл Сабинадан неше процентке артық ұпай жинағанын анықтаңыз дейді. Так. Былай айтайық, 80% бізде Нұргүл 80 жинаған, ол бізде 100% болсын. Енді бізге нені табу керек? Сабинаны табу керек. Сабина бізде 60 жинаған. Осыны тауып ала қояйық. Мына жерге x-ті пропорция арқылы былай көбейтейік. 80x тең болады, 100-ді 60-қа бөлсең 6000 шығады. Енді x-ті табу үшін 6000-ді 80-ге бөлу керекпін. 6000-ді бөлемін 80-ге. 75 шығады. Енді мына жақта 75 деген ответ жоқ қой, 75% шықты мынау деген. Енді бізге айтқан ғой, Нұргүл Сабинада неше процентке артық ұпай жинаған? Так, бізде Нұргүл 100% болатын болса, Сабина бізде 75% болып тұр. Значит, айырмашылық қанша? 25%. Яғни жауап С нұсқасы 25% артық жинаған. Немесе 25% кем. Біреу артық, біреу кем. Бір кем дүние. Мына есеп түсінікті болса, енді плюс қойып кетіңіздер тоже. Суретте 120 сантиметр квадрат болатын тік төртбұрышқа 5 шаршы салынған дейді. Боялған бөліктің ауданын табамыз дейді. Боялған бөлік ол көп қой, мынаны табу керек бізге қанша екен. Осы ауданын. Енді қараңыздар. Жалпы тік төртбұрыштың ауданы деген ол мына ұзындығы мен мына ені мен ұзындығын көбейтіндесе ені көбейтілген ұзындығы. Сонда бізден шығады ол тік төртбұрыштік шығады. Тік төртбұрыш.
Ол деп отырғанымыз, жалпы бұлай формуламен жазып отырсақ, A көбейтілген B тең болады S деген формуламен шығады. Енді оның ішіне бізге 5 шаршы салынған. Шаршы дегенде отырғанымыз не ол? Шаршы бізде қабырғалардың барлығы тең. Қабырғалары өзара тең деп жазғанбыз. Квадрат немесе квадрат дейсіңдер, түсінікті ғой, барлық қабырғалар тең. Қабырғалар өзара тең. Енді боялған бөліктің ауданын табамыз. Мынаны табу керек біз. Мынау мен мына екеуі бірдей, иә? Қалай салсақ болады екен? Мынау мен бүйтіп қойып қояйық. Мынау мен мынау бірдей. Сосын бізде мыналар бірдей. Мынау үшеуі бірдей. Мына екеуі бірдей. Сосын бесеуін қосқан кезде тік бұрыштың үш бұрыштың ауданы шығу керек. Так, бұны қалай есептесек болады екен? Орындарына қойып көрейік. Ойланып көрейікші. 64 деген қай санның квадраты? 8-дің квадраты, дұрыс па? 8. Так, значит, 8 болатын болса, мына жер 8 деп есептейміз. Мынаның бір қабырғасы 8 болды. Мынау бізде 8. Былай есептейік енді. Мынау 8 екенін тауып алдық қой, мынау бір қабырғасы 8. Мынау да 8, мынау да 8. Мынау да 8, мынау да 8, мынау да 8 екенін тауып алдық. Енді былай есептейік. 8 болатын болса, мынау қанша болады екен? 120 деген қандай сандардың көбейтіндісі жалпы деген? 10 мен 12-нің көбейтіндісі да, 60 пен 2-нің көбейтіндісі. Так, мына жерге 8 қойсақ, мына жерге қанша сан қоя аламыз? Аха, оппа, былай тауғалауларды болады екен ғой. Бұл жаңа айттым, ұзындығы көбейтілген ені деп айттым, иә? Енді біз қазір мына жерін таба алмаймыз. Бірақ біз мына жерді таба аламыз, қазір айтайын. Қазір күте тұрыңдар. Қазір біз мына жерді таба аламыз. Басқа түсіріп алайын деп. Мына жерді алайық. Біз мына жерде түсіретін таба аламыз, міне. Мына жердің ұзындығын таба аламыз, мына ұзындығын. Мына ұзындығы мына жер 8, мына жер 8 болса ұзындығы 16. 16-ға нешені көбейткен кезде бізде 120 шығады. Так, 120-ны x-ге бөліп көрейінші. А 120-ны 16-ға бөліп көрейін. 16-ға бөлінбейді, 7,5 шығып кетеді. Значит, бұл 64 деген жауап емес деген сөз. Келесі 49 бізде 7-нің квадраты, иә? Так, мынау 7, мынау 7 болса 14 болады. 14 көбейтілген x бізде 120 шығу керек. 120-ны бөліп көрейік. 120-ны бөлейік 14-ке. Бөлінбейді ол да. Значит, ол да жауап емес деген сөз. 32, 38 сразу сызып тастаңдар, ол ешқандай санның квадраты емес. 25 енді ол 5-тің квадраты, иә? Так, мына жер 5, 5 болатын болса, мына жер 10 болады. 10 көбейтілген x тең болады 120. X нешеге тең болады? X 12-ге тең болады. А, убей, иә, 12-ге тең болады. Мына жер 5 болатын болса, мына жер 6 болады деген сөз. 6 ма? Жоқ, 6 емес. X 12. 12 ешқандай санның квадраты емес қой тағы да. Ұзындығы 12 ғой. 12-ні 3-ке бөлек 4 болады мына жер. Мынау 4, мынау 4, 4, 4, 12 болады. Сонда ұзындығы, ені неше болып кетті? 4, 4, 4, 4. Ені бізде 12. Мынау бізде ұзындығы 12 болып кетті. Келмей қалды, сәйкес келмей қалды. Мынау ұзындығы 12 болып кетті де, мына жақта 10 шықты, келмей қалды ғой. 10 мен 12 сәйкес келмейді, сондықтан D-ны алып тастаймыз. E жауабы қалды, енді E жауабы дұрыс болады. Себебі қараңыздар, 36 бізде 6-ның квадраты, значит, мына жер 6, 6 болса 12 болады. 12-ні x-ге көбейткен кезде 120 шығу керек. Значит, x-ні нешеге тең деген сөз? X-ін сізде 10-ға тең деген сөз. Так, мына жер, значит, 6 болатын болса, мына жер 6 болатын болса, мына жер 10-ға жету үшін 4 болады деген сөз. Ал мына жерлер так 4 болатын болса, мына жер 4, 4, 4, 12 болады. Дұрыс. Жауап сонда 36 болады. Осы есептеп тауып алсаңыздар болады. Кеттік келесі. Тік 4 бұрыштың неше пайызы боялғанын табыңыз дейді. Мынаны былай істесеңіздер болады. Тік 4 бұрыштың мына жерінің ортасына былай сызатын болсаңыздар. Мына боялған көк. Ол мына көктің жартысы деген сөз. Қазір бояймын. Боялмаған көктің жартысы. Мынаның жартысы. Мына боялған бөлік бар ғой, үлкен бөлік бар ғой. Ол мына боялмаған бөліктің жартысы болып тұр, көрдіңдер ма? Ал мына кішкентай бөлік мынаны мына көктің жартысы деген сөз.
2'nin yarısı ne ol? 50% degen söz bu oldu. Cevap V nuskası. Osa karastırsanızlar bu oldu. Так, sizler ne istiyorsunuzlar? Körüp jürek al. Өте жақсы. Кеттік келесі есепті. Нешінші есеп екен шатасып кеттім, бірақ көре берейік енді. Сұрақ белгісінде орнындағы санды тап дейді. Так, мынау 10, 30, 20. 6 шыққан 13, 12, 17 деген. 5, 19, 12 деген. Қандай сан тұруы мүмкін дейді. Енді көп оқушы 6 деп қоюы мүмкін, бірақ 6 емес. Себебі қараңыздар. 10-ды 30-ға қосады. И 20-ға қосады. Қанша болады? Бір-біріне қоссақ, былай сыртын бір-біріне қоссақ, 30-ды 10-ға қоссақ 40, 40-ты 20-ға қоссақ 60 шығады. 60-ты 6-ға бөлсек, сыртынан 60 шықты ғой. 60-ты мына ішіндегі 6-ға бөлетін болсақ, бізден 10 деген сан шықты. Келесі тоже самое сыртын қосайық. Бұндай жерлерде барлық нелер реттілік келу керек. Сыртын қосу керек. Сырты бізде 30, 42 шықты. İçindeki bizge 6'a bölüyetin bolsaq, bizden neşe çıktı? 7 çıktı. Şimdi kelesi mınanın sırtın qosu olayık. Sırtın qosu da kança oladı? 36 oladı. 36 bölüngen. Neşe ekeni belgisiz bizde. Sırak belgisi tür. Mına jede kança çıkadı? Mına jede de belgisiz. Qalay oylaysızlar? Qanday san çıkıp mümkün? Şimdi onu tabu üçin bulay istesinizdir. 10 men 7'nin ayırmaşılığı nede? İkiyonun ayırımı bizde 3'te veret. Yani mına 7 men kelesi çıkatın sanının da ayırımı 3'te veru kerek. Yani 7'ten 3'te alsandar, mına jeden bizden 4 degen sanı çıkıp kerek. 36'ın neşeye bölgen kezde 4 çıkat, 9'a bölgen kezde 4 çıkat. Cevap E boladı sonda. Mına esep tüsünüpte oldu ma sizlerge? 9 plus deyip ketiñizler endi. Ele 3 plus deysizler ma? 9 plus deyip kete beriñizler. Келесі есепті алдырып сайық. Бір-екі есеп қалды деймін. Нешінші есеп? А мынау 8-ші есеп екен, оқшылар, мынау 8-ші есеп екен. 8 плюс деп кеттіңіздер, мынау 9-ға келдік міне. 9-ші есеп. Өрік алмадан 4 есе жеңіл. Өрік алмадан 4 есе жеңіл, шабдалы алмадан 2 есе жеңіл. Алманың массасы өрік пен шабдалының массаларының қосындысының қосындысы 50 kg ауыр. Үшеуінің массаларының қосындысы неше грамм дейді? Былай айтайық, өрік бар бізде. Өрік. Одан кейін шабдалы бар, одан кейін алма бар. Енді өрік бізде алмадан 4 есе жеңіл дейді. Давайте біз алманы x деп алатын болсақ, өрік бізде алмадан 4 есе жеңіл деген сөз x бөлінген 4 деген сөз. Шабдалыдан 2 есе жеңіл дейді. Өрік бар ғой. Шабдалы өрік шабдалы, шабдалы алмадан 2 есе жеңіл. Шабдалы алмадан 2 есе жеңіл деген 2-ге бөлген деген сөз. Алманың массасы өрік пен шабдалының массаларының қосындысынан 50 kg ауыр дейді. Былай істейік. Мына үшеуін қосайық бірінші. X бөлінген 4 қосылған X бөлінген 2. Ол тең болады. Қараңыздар. Алманың массасы өрік пен шабдалының массаларының қосындысына 50 kg-ға ауыр дейді. Так, или былай істейік. Мына сендер миларыңызды ашытпақ қояйын. Енді оңай жолы былай. Ответ қоямыз енді. Ең басынан біліп алдық. X бөлінген 4, X бөлінген 2, X бөлінген X деп алып алдық. Енді осының орнына орындарына сан қоямыз. 340 алайық. 340 никак 4-ке бөлінбейді ау деймін. Бұл керекші 340 бөлінген 4. Бөлінеді екен, 80 болады екен. Так, пластик. Үшеуінің қосындысы, мынаның үшеу массаларының қосындысы неше грамм екен табу керек дейді. Давайте онда былай істейік. Мынаны x-ті 340 деп алатын болсақ, үшеуінің қосындысы дейді ол. Та-та-та-та, оны олай істей алмаймыз. Так, пластик онда. X бөлінген 4 қосылған x бөлінген 2 қосылған x тең болады. Бірінсін алып көрейік 340 деп. Енді бізге көкейімізге бір жалпы есеп шығаруға кедергі болып тұрған 4 пен 2. Екеуін де мынаны так. Мынаны ортақ бөлімге берейік. Мынаны ортақ бөлім 4 қой.
1 болады, мынау 2 болады, мынау 4 болады, мынау да 4 болады. Енді есептейік. Мынау x болады, қосылған 2x болады, қосылған 4x болады, қосылған чем болады? Мынаны көбейтсек, мынадан 0 6 1 ойда 12360 шығады. Мына 3-нің қосындысы бізде 7x-ті береді. 1360. 1360 бөлінеме екен? 1360 бөлеміз 7-ге. 1360 7-ге бөлмейді өкінішке орай. Значит, 140 емес деген сөз. Енді бізге жүрегіміз жақын заттарды алып керек. 300-ді алмақ қойық. 280-ді алып керекші. 280-ді алсақ, мынау бізде x бөлінген 4 тағы да қосылған x бөлінген 2. Е, мынау ғой. Мы просто мынаны шығарып алдық қой. Не істейміз? Жазып. Былай істейік онда. Мына жазып отырамыз ба? Бізге уже теңдеуін құрастырып қойдық қой. Мынаны апарып қой. 7x тең болады 280 дей салайық болды. Себебі мына жерде уже қосып қойдық қой. А 280 демейміз. 4-ті 280 көбейтеміз. 4-ті көбейту 280. 1120 дейміз мына жерге. Мына жерге 1120 4-ке көбейтіп жібердік. 1120. 1120-ны 7-ге бөліп көрейік. 7-ге бөлінеді екен, x-ін 160-ға тең екен. Так, x-ім 160-ға тең болса, значит, менің алмам алма бізде 160-ға тең болса, 160-ға тең болатын болса, былай жазсақ, алма бізде астына жазсақ 160-ға тең болды, міне алма 160-ға. Значит, шабдалы нешеге тең болады? Шабдалы бізде 160-ты 2-ге бөлсек 80-ге тең екен. 164-ке бөлсек өрік бізде 40-қа тең екен. Енді айтады бізге, шабдалы мен өріктің қосындысы алманың, жоқ, алманың массасы өрік пен шабдалының массаларының қосындысына 50 кг ауыр дейді. Значит, мына екеуін қосайық, 40 пен 80-ді қоссақ бізден 120 шығады. 120-дан 160-тан 120-ны алсақ 40 шығады. А бізде 50 кг ауыр болады. Значит, 280 емес деген сөз. Давайте біз 350-ді алып көрейік. Асықпай шығарады есеп қой бұл деген. 350-ді алсақ, значит, біз 7x тең болады. 350-ді 4-ке көбейтеміз. 1400 шығады. 1400-ді 7-ге бөлетін болсақ 200 шығады. Енді x-ның орнына 200 қойып көрейік. Мынау бізде 200 болсын. 200 бөлу 2 бізде 100 болады. Өрік, значит, 200 бөлінген 4 бұл бізде 50 болады. Енді екеуінің қосындысы 150 болады. 200 олардан 50 грамм артық болды. Оппа, шықты, болды есеп. Д нұсқасы деген сөз. Осылай орындарында қойып шығарасыздар. 9 түсінікті болса 9 плюс деп кетіңіздер. 9-шы есеп болды. Ары қарай жалғастыра берейік. Тең деу құрмай бірден орнына қойып шығарсаңдар болады. Ең жеңіл сол. Берілген сандар қатарының модасын табыңыз дейді. Енді мынау мода деп отырғанымыз көп кездесетін сан. Көп сатылатын, көп кездесетін, жалпы көп кездесетін деп ала берейік енді. Көп кездесетін сан. Мына жерде көп кездесіп тұрған не ол? 21 жоқ, вообще жоқ, 29 жоқ, 43 бір рет, 43 екі рет, 43 үш рет. 43 сияқты бірнеше рет қайталанған бар ма? Жоқ. Значит, жауап Д нұсқасы болады. 43 болады. Модасы көп кездесетін сан мода. Келесі. 10 түсінікті болса 10 плюс деп кетіңіздер. Модаға байланысты. Диаграммада сайыс қатысқан 6 оқушыны жинаған ұпайлары көрсетілген. Диаграмманы пайдаланып, Бейбарыс Аружаннан қанша ұпай кем жинағанын анықтаңыз дейді. Бейбарыс ұтылып қапты ғой. Енді мына жерде Аружан бізде 60 ұпай жинап тұр. Азайтылған Бейбарыс 40 ұпай жинап тұр. Еш 20 ұпай кем жинаған. Жауап А нұсқасында тұр. Болды. Есеп шықты. 11-ші есеп түсінікті болса 11 плюс деп кетіңіздер. Ұзындығы 4 метр және ені 3 метр болатын тік төртбұрыш тәрізді, тік төртбұрыш аңғарасынан көп келеді. Кілемнің еденінің 3-тен 2-сін жауып жатыр. Бөлменің ауданын табыңыз. Бізде мынандай бір зал бар. Зал бар. Соның ішінде мынандай кілем жатыр.
Мындай бир мына бурушуна дейин паровойго дейин жетпей калган, мына эсине занавескиге дейин жетпей калгандар, бул бир кичкентай бир клемала го. Деп тек гана коноктор отурат, мына шеттер жок, мына шетинде балалар ойноп жүрөт, осында машина ойнойт деген сыяктуу. Осындай клем бар экен. Осы клемнин узундуктары берилген, деп. Так, узундугу 4 метр жана эни 3 метр болот, түп түтпүштөр клем. Так, мынан эни 3 метр, эни мына жер узундугу 4 метр болуп тур экен. Ага. Давайте мынан аудан табасак, энди аудан сурап тур гой. Эни менен узундугу берсе, значит, аудан сурап тур гой. Ауданы бизде 4 түшкө өтсөк 12 метр болот экен. Ал метр квадрат болот экен. Энди онун клемнин 3тен 2син жауып жатып, бөлменин ауданын табыңыз дейт. Яны просто 12-ні көбейте салу керек 3тен 2-ге. Неге деп сұрасаңдар, қараңыздар. Себебі бізде көбейтіп жатырық, себебі біздің клеміміз жалпы бөлменің ауданы кішкентай, сондықтан көбейтіп жіберіп жатырық. Кішкентай заттарды көбейтеді, үлкен зат шығу үшін, иә. 12 мен 3 қысқарады, бізде 4 болады. Мен мынау келмей қалды ғой, 4 болады. 4 2 3 8 болып кетті ғой. 8 деген әтет жоқ дейсің ғой. Онда бөлеміз деген сөз. Келмей қалса басқаша істей қоямыз, бізде проблема жоқ. Так, 12 бөлінген 2-ден 3-тен 2. Бөлген кезде 12 бөлу көбейтуге ауысады. Мына жерде көрінбей қалды ма? 12 көбейтілген 3-тен 2, ойбай, 2-ден 3 деп сандардың орындары да ауысады. 12 мен 2 қысқарады, 6 болады. 6-ны 3-ке бөлсеңдер 18 шығады. Значит, 18 метр квадрат А жауабында болады. Сонда бізде кішкентай заттан үлкен зат шығару үшін бөлу керек екен ғой, қасты деген. Жақсы. Бөлсек бөлейік ал. Мынау нешінші есеп болды? Мынау бізде 12-ші есеп болды. Енді 3 есеп қалды. 12 түсінікті болса, 12 бөлсек деп кетіңіздер. Мынау біздер шатасатын есеп негізінен. Маржан аудан орталығынан Аудан орталығына автобуспен барып, сауда орталығынан заттар сатып алды, шопинг. Маржан үйіне келгенде қалтасынан 15 мың теңге жұмсалғанын көреді. Бүгінгі маржанның шығындарының үлестері сызбада көрсетілген. Маржанның сауда орталығында қанша тегенін табамыз. Маржан деген так, сауда орталығы қайсы бізде? Мына көйлекті сатып алады сауда орталығынан, сумканы сатып алады сауда орталығынан, және шалбарды сауда орталығынан. Енді не дейді? Жол шығындары енді. Жол шығындарын сауда орталығына сатып алмайтын шығар, оны значит керек емес қой. Значит, бізде 15500 теңге, 15000 теңге полностью жұмсаған 100%. Иә? Енді бізге саудаға жұмсаған пайыз қанша екен мына жерден? 35 қосу 35, мынаны қосасыңдар, сосын мынаны қосасыңдар. Енді 90 екен, явно ғой, мынау полностью кіріп 100 болатын болса, мынау 10% алмайсың ғой, 90 болады деген сөз ғой. 90% табу керек мына X-тің. Значит, 15 мыңды 90-ға көбейтіп 100-ге бөлу керекпіз. 90-ды 15 мыңға көбейтеміз. Бөлеміз 100-ге. 13500 теңге сауда орталығында жұмсаған екен. 13500 жауабында тұр. 13-ші есеп түсінікті болса, 13 плюс деп кетіңіздер мынау. 13-ші плюс. 14-ші есеп. Содан кейін бітті дей ме? Иә, 14-15 содан кейін. Шамалы уақыт қалды енді. Кестеде баспадан шыққан материалдар саны көрсетілген. Мына YouTube-та болды, мен YouTube-қа салып қойдым осы есепті деген. YouTube-та да есеп бар деген. Былай материалдар кітап, журнал. Кітап, журнал, газет, қаңтар, ақпан, наурыз тираждары берілген. Ақпан айындағы кітаптар тиражы, қаңтар айындағы журналдар, қаңтар айындағы журналдар қанша бізде? 3700. Тиражын 0,2 бөлігіндей дейді. Яғни үлкен заттың кішкентай бөлігін тауып отық. Сонда мынаны көбейтеміз 0,2-ге. Мынаны 0,2 көбейтейік. 3700-ді көбейтейік. 0,2 бөлігі деп айтса, осында көбейтесіздер. 740 шығады екен. Ол бізде ақпан айында кітаптар. Так, ақпан айында кітаптар не болды? 740 болды. Аха. Енді наурыз айында газеттер тиражы. Так, наурыз айында газеттер тиражы мынау ғой бізде. Так, жоқ та бізде наурыз айында газеттер. Ақпан айында кітаптар. Так, ақпан айында кітаптар және 740 болды. Тауады қосылған тиражы мен қаңтар айында. Так, қаңтар айында. Қаңтар айындағы не дейді? Қаңтар айында газет дейді. Қаңтар айында газет 5000
200 ta qantar ayında 5200 ge qosındısına ten deydi qosamız ikincisinde 5940 çıkadı eken boldı Navruz ayında gazeteler tirajı bu bize mine tur da bizler ikincisini qosındısı taptık 5940 deyken 14 hesap tüpte olsa 14 plus деп кетиңиздер. Соңғы есеп. Суретте берілген ABCD квадратына боялған бөліктің ауданының жалпы ауданға қатынасы. Боялғанды біз бөлу керекпіз жалпыға деген сөз, иә? Боялғанды жалпыға бөлейік. Енді боялғанды есептейік. Мынау біздің квадрат берілсе, квадраттың барлық қабырғасы тең ғой, мына екі знак беріп кеткен, бұл знак деген екі жағы тең деген сөз. Иә, мынаған мынаға тең. Значит, мне, Енді оны бөлдің 4-ке ол әр қайсы 25%-дан болып қалды. Мынау 25, мынау 25, енді мынау 25. Енді мына жер 25 екен тауып алдым, 25% екен. 25 екен енді жалпы 25% емес, просто 25 деймізші. Одан кейін мына жерден мына 4 бұрышты, мынан бір суретке алайық, мына бұлай 4 бұрыштыны тағы да 4-ке бөлген, яғни 25-ті 4-ке бөлген. 4-ке бөлсе 25 4-ке бөлсе қанша болады? 25 бөлінген 4. 6/25. Значит, мынау 6/25, мынау 6/25, мынау 6/25, мынау 6/25. Мен алғанда осы мына каждый 6/25 болса, мына үшіншісі боялмай қалған. Бізге үшеуінің боялғаны керек. Значит, 3-ті көбейтесің 6/25-ке. 18/175 болды. 18/175. Так, екеуін қосып алайық 25-ті, боялған бөлік 25-ті. Қосып алайық 18/175-ке. Всегда есть выход, да, мына қараш. 18/175-ті қосамыз 25-ке. 43/175. 43/175. Аха, енді біздер боялған бөліктің ауданын таптық, жалпы ауданды та. Жалпы ауданды қалай есептесек болады екен? Жалпы ауданды сол 1 деп есептей берейік. Я енді жалпы аудан бір айтылмаған қанша екен. Енді қай сандарды бөлген кезде 43/175 деген сан шығады. Мына бөлім мына біз барлығы бөлшекпен берілген, мына бөлшек деген ол бөлу деген мағынаны білдіреді. Енді А вариантын басып тексерейікші. 7-ні 16-ға бөлейік. 43/175 шығып тұр. 43/175 шығып тұр. А нұсқасы деген сөз шығып тұр. 5-ті 14-ке бөлейікші. Шықпайды. 7-ні 8-ге бөлейік. Шықпайды. 3-ті 4-ке бөлейік. 0.75 шығады, шықпайды. 5-ті 16-ға бөлейік. Шықпайды. Значит, жауап А нұсқасы болды. Табыла кетті уже сразу. Осы есептеп алдыңдар да, тек мынаны 43/75 қай саннан шығады, соны белгілей қоясыздар. Болды, есеп шықты, 15 есепті бітірдік. Қандай сұрақтарыңыз бар? 18 плюс дейді Мадияр. Молодец, Мадияр. 40 минутта талай. Енді 39 минут өтті. Енді грубо айтқанда 40 минут. Талдап тастадық. Енді түсініксіз болса, открытый доступ қойып қойын. Қайтадан қарай берсеңіздер болады. Повторын бірнеше рет көріп шықсаңыздар да болады. Жақсы, онда оқушылар, сау болыңыздар. Демалыңыздар.